Қарағанды Болашақ жоғары колледжінің дайындық сапасын көңіліңіз тола ма деген сұраққа мен жауап берер едім: иә, көңілім толады. Неге? Өйткені мен бірнеше жыл қатарынан бұл колледжбенен әлеуметтік серіктестік бойынша жұмыс жасаймын. Келген студенттердің барлығы өте жауапкершілікпен қарайды өздерінің жұмыстарына және өте білімді, өздерінің білімдерін жаңағы практика кезінде көрсетіп жатады. Түлектердің күшті жақтарын мен былай атап кетер едім: ол кісілердің қазіргі, әсіресе қазіргі жастардың заманауи идеяларға, оларды алып кетуге өздерінің талаптары, қабілеттері жетеді. Сондықтан ең күшті жақтары осы деп айтар едім. Және де қызығушылықтары қазіргі жұмыстарына өте жақсы. Және де мен тағы да бір айтып кетемін, жаңағы инновациялық технологияларды жақсы меңгерген. Қандай да бір болмасын электрондық платформаларды айтсаңыз, тез қағып алып, сол жұмыстарды ары қарай алып кетеді.